Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Рома. Және де бүгінгі видеода бізде Ford ST ма, сондай 40 дегенге мод болатын болады. Иә, бұл өте кереметтей мод. Және де сіздерге рахметімді айтқым келіп отыр. 260 подписчик жинап тастапсыздар, 40 подписчик қана қалды, 300 подписчик болады. Сондықтан тезірек 40 подписчик жинап тастаңыздар, и мен осыған қуанышты болып қаламын. Ал ендеше біз өзіміздің видеоға кеттік. Let's go! Короче, достар, бізде мына жақта төрт сол Ford GT 40 көлігінің төрт түрі бар. Мен мына жақта мынандай фон жасап қойғанмын енді видеоға. Так, мынау бірінші түрі, и мынандай түрі бар, сосын мынандай түрі бар, и ең әдемісі мен үшін осындай түрі бар. Так, бұлар осындай түрлі нелер. Маған мынау, мынау, мынау онша ұнамады, бірақ мына қарасы әдемі екен да. И бұның алдыңғы көліктер сияқты да капот ашылады артында, яғни капоты мынандай, моторы там, бір нәрселері бар да. Бұның есігі ашылады тоже, и бұнда дауысы бар да. Мен қазір бұған отырамын. Мынаның арты міне мынандай. Короче, әдемі көлік қой бұл. Бүкілі енді қазір машиналардың бүкілі болады. У, дауысы. Так, ары қарай дауысын қайтара салсақ болады. Так, жүрісі бізде мынандай әдемі жүреді. Так, мен қазір не істей салайын, күн шығара салайын. Жүрісі өте әдемі, былай жүреді. И салонның ішінде мынандай Францияның ба, ненің, сол Францияның флагы тұрады рулінде. Мына жағына келсек, артында не, екі орындықты екі адам отыра алады. Спидометр қозғалады бұда да, иә. И мына жерде руль оң жағында, сол жақта емес, оң жағында ручник, кәдімгі үш нөмірде машиналардікіндей. И басқаларда то же самое, мынандай есігі ашылады, отыра алады. Бұларда да дауысы бар, мен просто жаңа дауысын қайтарып қойдым. Бұларда да сондай капот ашылады, мынада да ашылады. Так, міне, мынаның есігін жауып аша саламыз. И мынада да ашылады. Барлығында бірдей, просто цветтері өзгерген. Капот ашылғандағы арты мынандай. И бұл өте өте маған ұнады бұл мод. Түрі де мынаның, қараңыздар, маған түрі особенно ұнады. Мен модтарды іздеп отқанда осы машинаның түрі ұнады негізі. И дауысы, прям дауысы ұнады. Мысалға, дауысын шығарамын сіздер үшін. Так, есігін ашамын, тағы шығарайын. И міне, осы дауыс ұнады. И сол үшін мен сіздерге осы, сол үшін түсіріп отырмын осы видеоны. Мыналардың анандай бүкілінде алдында мынада екі, мынада бес, мынада алты және мынада бір деп жазулы тұрады. Так, не айтамын басқа? Мынаның маркалары басқаларына қарағанда басқаша, алды мына жер. Так, мысалға, ну, короче, осы айтарым. Егер видео или мод ұнаған болса, арнаға тіркеліп, подписаться етіп, короче, комментке жазып кетеміз, келесі қандай модтар шығарайын, видеолар шығарайын. Ну, короче, сенімен бірге болған мен, Рома. Амандықта жүздескенше, қош сау болыңдар, давайте!